Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар, студияда Айдос Мәлігұлы. Алды мен аңдатпа. Депутаттар мұнай газ өндіретін аймақтарда жер астындағы тұщы суды ластап жатыр деп дабыл қағады. Жер асты сулардың 3000 қоры бар, алайда сол қорды жойып алу қаупы тұр дейді депутаттар. 18 миллион халқы бар Қазақстанда 42 миллион сим-картасы тіркелген. Ұялы байланыс сапасы қолданыстағы нөміріңізді тіркеу мәселесі бүгін өткен брифингте сөз болды. Жыр болған көпір құрылысы не болды? Жобада өзгеріс бары рас па? Табиғатқа зиян тимейтіндей көпір салу мүмкін бе? Депутаттар мұнай газ өндіретін аймақтарда жер астындағы тұщы суды ластап жатыр деп дабыл қағады. Бүгін өткен парламент мәжілісінің жалпы отырысында депутат Құралай Қаракен үкімет басшысына сауал жолдады. Жер асты сулардың 3000 қоры бар, алайда сол қорды жойып алу қаупі тұр дейді депутат. Ол өз сауалында Батыс Қазақстан мен Ақтөбе өңірлерінде орын алып отырған жайтты көтерді. Судың да сұрауы бар, бүгінде ауыз су мәселесі күн тәртібінен түспей тұр. Өңірлерді тұщы сумен қамту бағдарламасы да толық орындалмауда. Тіпті қазынада миллиардтар бөлініп жатса да нәтижесін бермей отыр. Қазақстан су ресурстарына тәуелді елдердің қатарында. 2050 жылы біздің елде су тапшылығы 3 есеге өседі. Дегенмен елде жерасты суларының қоры бар. Олар жауын шашын, өзен ағындары сияқты табиғи ресурстардың жолымен толықтырылуда. Бүгінде Қазақстанда 3000 су қорының кен орны бар. Олар стратегиялық резервте тұр. Алайда жер астындағы тұщы суды мұнай газ кен орындары бұлғап, қордың жойылу қаупі бар, деді депутат Қаракен. Мысалы, Ақтөбе өңірінде Көкжиде құмы Батыс Қазақстанда жер астында ең ірі тұщы су қоры болып табылады. Ол болашақта ауыз сумен қамтитын қор. Заң бойынша оның аймағында бұрғылау жұмыстарын жүргізуге болмайды. Алайда бүгінде құм сілемінде 7 жер қойнауын пайдаланушы көмірсутек шикізатын іздеу, барлау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Депутаттың айтуынша, бұл жұмыстың салдарынан ендігі жерасты сулары мұнай өнімдерімен былғанып жатыр. 2008-2017 жылдардағы мәлімет бойынша осы Көкжиде су қоры мұнай өнімдерімен былғанған туралы факты бар. Мұндай жағдай Қызылорда өңірінде Мыңбұлақ қорында да орын алған. Ақтөбе облысында керемет алқап болып табылатын барқын құмдары қорына да осындай қауіп төніп тұр. Табиғат анаға деген салақтық осылай жалғаса берсе, бұл аймақ алдағы 5 жылда сапалы суға зәру болып қалады. Депутат премьер-министрден жер астындағы сапалы су қорларын қорғап қалу үшін ол жерлерде барлау зерттеу жұмыстарын жүргізуге тыйым салуды сұрады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. 18 миллион халқы бар Қазақстанда 42 миллион сим-картасы тіркелген. Яғни бір адамға 30-40 сим-картадан келеді. Ұялы байланыс сапасы қолданыстағы нөміріңізді тіркеу мәселесі бүгін өткен брифингте сөз болды. Журналистерді өткен аптада орын алған келеңсіздік мазалады. Еске сала кетейік, еш ескертусіз көптеген қазақстандық ұялы байланыссыз қалған болатын. Операторлар нөмірі тіркелмегендіктен өшірілдік деп отыр. Алайда оның арасында тіркелген нөмірлер де бар еді. Ол үшін байланыс операторлары сізге көтемақы төлей ме? Бұл сұрақ ашық күйінде қалды. Жаппай ұялы байланыссыз қалған абонементтер өздерінің атында бірнеше нөмір тіркелгенін білді. Ұялы телефонды тіркеудің қажеттілігіне де ол кімге керек? Бұл ереже көпшілік тарапынан сұрақ тудырғанында мәлім. Мүмкін бұл тың-тыңдау үшін қажет болар деген күдікті ойлар да болды. Себебі тіркелген ұялы телефон арқылы іздеген адамды табу жеңіл. Құзырлы орган міндетті тіркеуден өту лаңкестік әрекеттер мен экстремистердің құйтырқы жоспарларының алдын алу үшін қажет деп түсіндіреді. Өйткені қылмыскерлер ізін суыту үшін бірнеше сим-картаны қолданады. Сондай-ақ тіркеуден өтудің бір қажеті ұялы телефон ұрлау азаяды және контрабандалық жолмен телефон әкелу тоқтайды. Мы провели статистику. Біз ұялы операторлардың абоненттерінің мәліметтер базасына статистика жүргізіп көрдік. Қазақстанда 18 миллион адам ғана тұрғанымен осы уақытқа дейін 42 миллион сим-карта сатылып алынған. Тиісінше статистикаға сүйенсек, әрбір қазақстандықта 2-3 сим-картадан бар деп есептей беріңіз. Бірақ бұл орташа есеп. Шындығында бір адамның атында 30-40 мың сим-картадан бар. Еске сала кетсек, осыдан бірнеше күн бұрын қазақстандықтар ұялы байланыс қызметісіз қалды. Бірден 250 мың адам ұялы байланысынан үзілді. Телекоммуникациялар комитеті бұл келеңсіздікті телефон нөмірлерінің дер кезінде тіркелмеуімен байланыстырады. Себебі құзырлы орган жыл бойы нөмірді тіркеуге ескерту жасап келдік дейді. Операторлар телефоныңызға қызмет көрсету кезінде мәліметтер базасындағы ақпаратты телефоныңыздағы мәліметпен салыстырады. Сәйкессіздік анықталса, оператор бұндай құрылғыға қызмет көрсетуді тоқтатады. Ал бұл жолы нөмірі тіркелген абоненттер де байланыссыз
қалған еді. Негізсіз өшірілген нөмірлеріне өтемақы төлене ме деген сұрақ туындайды. Это может создаться иллюзия, что я зарегистрирован, у меня... Мен тіркелдім деп жүре беру дұрыс емес. Ол жерде жеке куәлік, имай кодтардың мәліметтері болуы керек. Егер проблема туындап жатса, бірден сол операторға шағымыңызды жолдайсыз. Біз оны қарап, тиісті шешім қабылдаймыз. Ал өтемақы төлеу, төлемеу мәселесі де орын алған жағдайға байланысты болады. Сондай-ақ операторлар сіздің жоғалған нөміріңізді басқа адам қолданып, атыңыздан несие рәсімдеуі де мүмкін дейді. Сондықтан мұндай келеңсіздікке тап болмау үшін телефон нөмірін тіркеп алғаныңыз жөн деген кеңес айтады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Бүгін Батыс Қазақстан облысы әкімдігінің қабырғасында аймағымызға инвестициялар тарту, инвестициялық ахуалды жақсарту және экспортты ілгерілету бойынша өңірлік кеңес жиыны өтті. Астана халықаралық қаржы орталығы мен оның құрылымы, сонымен қатар мақсат міндеттемелер таныстырылды. Қаржы орталығынан келген өкілдер Орал қаласына алғашқы мәрте табан тіреп отыр. Бастама өңір кәсіпкерлердің әлеуетін көтеріп, өңірдегі инвестициялық ахуалдық жақсаруына мол серпін бермек. Өткен жылдың бірінші қаңтарынан бастап, Нұрсұлтан төрінде Астана халықаралық қаржы орталығы өз жұмысын бастады. Бұл қаржы орталығы тәуелсіздік қаржылық соты мен ағылшын құқығы қағидаттарына және жеңілдетілген салық режиміне сәйкес құрылған. Келешекте аталмыш орталық халықаралық және аймақтық бизнес хабқа айналады. Заманауи инфрақұрылым мен озық технологияларды пайдалануды құптайтын қаржы орталығы Экспо 2017 аумағында орналасқан. Қазақстанның инвестиция тарту мүмкіндіктері жаңа деңгейге көтерілуде. Бүгінгі іс-шараны өткізу Астана халықаралық қаржы орталығы және оның құрылымы мақсаты, міндеттерімен танысуға және әр қаржы құралының қолдану форматын түсіндіруге мүмкіндік береді. Төрт жылдың ішінде Орал қаласында 17 апатты үй сүрілген. Аталмыш баспаналардан 133 жанұя өзге жерге қоныс аудартты. Тозығы жеткен тұрғын үйлердің орнына мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасының аясында 4 зәулім үй пайдалануға берілген. Оның екеуі биыл табысталды. Қазіргі таңда шаһарымызда 41 апатты үй бар. Қала әкімі атқарған жұмыстарын жіп кетсіп, облыс орталығын қалай дамып келе жатқандығын мәслихат депутаттарының алдында есеп берді. Шаһар басшысы бюджеттің 56,7 миллиард теңгеге өскендігін айтып, өңірдегі инвестициялық жобалардың жүзеге асырылуын баяндап, мемлекеттік бағдарламалардың орындалуынан сыр шертті. Абат Абайұлы қаладағы апатты үйлердің жағдайына да тоқталған еді. Қазіргі таңда Орал қаласында 41 апатты үй бар, бірақ осыдан 4 жыл бұрын тозығы жеткен тұрғын үйлердің саны одан да көп болғандығы есімізде. 2015-2019 жылдар аралығында 17 тозығы жеткен баспана сүрілді. Бүгінгі таңда апатты үйлердің саны 41-ге кеміді. Қазіргі таңда осы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 4 үй қолданысқа берілді. Соның екеуі 2019 жылы берілді. Ол Гагарин 1-де және Құрманғазы 198-де. Осы үйлерден 68 семья жаңадан үй алды, соның ішінде 25-і кезекте тұрғандар. Тұрғын үйдің құрылысы қашанда маңызды күн тәртібінен түспейтін сауалдың бірі. Биыл Орал қаласында 4 көп қабатты тұрғын үй табысталмақ. Жаңа баспаналардың екеуі Сашаған кентінде, енді екеуі шаһардың солтүстік шығыс бөлігінде орналасқан. Ал келер жылы 8 баспананың құрылысы аяқталмақ. Согласно плану, сегодня предусмотрено завершение 2020 жылы Орал қаласында 3170 пәтер немесе 70,000 шаршы метр пайдалануға берілмек. Олардың төртеуі әлеуметтік аз қамтылған жандарға беріледі. Сондай-ақ инженерлік коммуникациялық инфраструктураны дамыту үшін нұрлы жер бағдарламасының аясында Круглозерный кентінде жұмыстар қолға алынбақ. Жоба құны 2 миллиард теңгені құрайды. Сессия барысында депутаттар әкімге сауалдарын қойып, келер жылдары орындалу керек түйткілді мәселелерді еске түсіріп тарқасты. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Оралда апатты үйлерді жою мәселесі мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында сәтті жүзеге асуда. Мәселен, Некрасов көшесі 22-ші мекен жайында бой көтеріп жатқан 5 қабатты тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары қызып жатыр. Жоспар бойынша 26 пәтерлік баспана келер жылы пайдалануға берілмек. Апатты және ескілерді жоюдың мемлекеттік жекеменшік қағидасымен жүзеге асыру аясында 2015-2019 жылдары 17 үй бұзылды. Нәтижесінде осыдан 5 жыл бұрын Оралдағы тозығы жеткен үйлер 200-ден асса, бүгінгі таңда жоба аясында олардың саны 41-ге азайған. Қазіргі уақытта қоныс аударғандар 133 отбасы, оның ішінде 50% жергілікті атқарушы органдардың балансындағы тұрғын үйлерге орналастырылған.
Қалған 50% құрылыс салушылардың өздері және жеке тәртіппен көшіріледі. Бүгінгі күні аталған үйлердің орнына 4 үй салынды. Ол Деповская көшесі бойындегі 18-ші үй, 2-ші километр 20, Гагарин көшесі 1-ші үй, Құрманғазы көшесі 5-ші, Құрманғазы көшесі 196, 3 және Скарабогатова көшесіндегі 65/1 және 65/2 үйлері, Некрасов көшесі 22, Ружейников көшесі 14-ші үйлер құрылысы жүргізілуде. Қазір Оралда апатты және тозығы жеткен үйлерде барлығы 1448 отбасы тұрады. Ал Некрасов көшесі бойындағы бой көтеріп жатқан 56 пәтерлік баспанаға апатты үйде тұрған 12 отбасы көшірілетін болады. Тут было старый. Бүгінде құрылыс жұмыстары өз деңгейінде жүріп жатыр. Жұмыстарға 100-ге жуық құрылысшы тартылған. Келер жылы шілдеде тапсыруымыз керек. Сондай-ақ алдағы уақытта 65 пәтерлік 5 апатты және тозығы жеткен үйлерді бұзу жоспары тұр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Крабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Оралда Ақжайық шағын ауданы бағытына жоспарланған көпірдің жобасы өзгертілмек. Бұл туралы бүгін қала әкімдігінде өткен брифингте қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Айдар Менеев айтты. Естеріңізге сала кетейік, осы көпір мәселесі халықтың арасында қызу талқыланған болатын. Оған себеп, бұған дейін көпір Орал қаласындағы мәдениет және демалыс саябағы маңындағы табиғатқа зиян тигізеді деп белсенділер шу шығарған болатын. Енді көпір мәселесі қалай шешілетіндігін қалалық әкімдікте өткен брифинг барысында айтылып отыр. Орал қаласы бойынша қолға алынып отырған ірі жобалардың бірі Ақжайық шағын ауданы бағытына салынатын көпір құрылысы. Алғашқы ұйымдастырылған қоғамдық тыңдаудан кейін жобаны өзгерту қолға алынуда. Бұған дейін қалалық демалыс және мәдениет саябағындағы 1500-дей теректің кесіліп, 50-60 үйдің сүрілетін туралы айтылған болса, енді көпір саябақтан қашық жерден салынбақ. Атпаркат қойдым. Әлі көпір салынатын жоба бекітілген жоқ. Дегенмен көпір саябақтан қашық жерден болатынын нақты айталамыз. Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексіне сәйкес кепілдік мерзімін 10 жылға дейін ұзартуға мүмкіндігіміз бар. Оны жобаға енгіземіз. Жабайы өскен 700-дей терек қана кесілуі мүмкін. Әрі бұл теректердің орнына мердігер компания 5 есе көп тал отырғызып, кепілдік мерзіміне сай күтіп баптайтын болады. Ақжайық шағын ауданына тезірек жету үшін салынатын көпірге бюджеттік және шетелден қаржылар тартылуда. Оған бөлінген қаржы 7 миллиард теңге. Қалалық жолаушылар көлігі және автомобильдер жолдары бөлімі тарапынан биылғы жылы 20 нысан бойынша жобаны жүзеге асыру жоспарланған болатын. Олардың 5-еуі 2018 жылдан өтпелі жобалар. 4 жоба Қарашығанақ Петролиум, Оперативник Биви қаражат есебінен, 11 жоба жергілікті бюджет есебінен қаржыландырылды. Қазіргі уақытта осы 19 жоба бойынша іс жүргізілуде. Ал бір нысан, яғни Сарыарқа шағын ауданындағы жол жөндеу жұмысы жобалық сметалық құжаттамадағы қателіктерге байланысты кешіктіріліп отыр. Жоспар бойынша шағын аудандағы 50 көшеге толығымен асфальт төселуі тиіс. Алайда көктемде жарияланған алғашқы мемлекеттік сатып алу конкурсынан кейін қателіктер анықталып, ауқымды жоба қайта түзетілген. Қазір осы түзетілген жоба сараптамаға жолданды. Демек, Сарыарқаға жол салу келер жылдың еншісіне қалдырылып отыр. Жобаның құны 1 миллиард 250 миллион теңге. Сәтін салып, биыл алғашқы 125 миллион теңге бөлініп, шағын ауданға жол салу басталды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Крабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Биыл еліміздегі 6 өңірінде жас проект бағдарламасы іске қосылып, 221 батыс қазақстандық 1 миллион теңгеге дейін грантқа ие болды. Қазіргі таңда 203 жоба қатысушысы жұмыстарын жалғастырып, әлеуметтік аз қамтылған топтағы жандарға көмектесуде. Аталмыш бағдарлама аясында 51 жоба Орал қаласында жұмыс жасап жатыр. Биыл Батыс Қазақстан облысы жас проект жобасына қатысу үшін 700-ден астам өтініш берген, алайда олардың тек 221-і ғана қаржыға ие болды. Бүгінгі таңда 203 жоба гранттарын игеріп, әлеуметтік аз қамтылған жандарға көмектесуде. Жоба қатысушыларының 51-і Оралда жұмыс жасауда. Сала мамандары жоба қатысушылары облыс орталығында әлеуметтік аз қамтылған жандарға жан-жақты көмек көрсетуде дейді. Грантқа ие болған жобалар әртүрлі. Қатысушылардың бірі шаш қиса, енді бірі жылыжай салып, тәтті бәліш пісіріп, тағам даярлаудың қыр-сырын үйретуде. Мақсат тобы өздері білесіздер, бұл аз қамтылған балдар, отбасылардан шыққан балдар, мүгедек балдар, мүмкіндігі шектеулі балдар. Яғни басқан кезде осы топтағы адамдар болып табылады. Яғни осы үлкен даже тек қана балдар емес, үлкен кісілерге де біздің балдарымыз жобалар көмектесіп жатыр. Яғни өздерінің өнімдерін, мысалға, бүкіл кулинария бағытындағы осы өнімдердің барлығы
осы аз қамтылған отбасыларға, ардагерлерге көмектесіп келе жатыр. Жобаға қатысушы жандардың бірі Айнара, ол үш құрбысымен бірге Оралда әлеуметтік аз қамтылған жандардың шашын қиып, түрлі шаш үлгісін жасайды. Олар 980 мың теңгедей қаражатқа шаш әрлеуге қажетті техниканы сатып алыпты. Жоба қатысушылары келешекте осы тәжірибесі арқылы кәсіп ашуды жоспарлап отыр. 6 ай уақыт аралығында тегін қызмет көрсетіп, ақшаларын үнемдеуге үлесімізді қосқымыз келді. Қазіргі уақытта енді 150-ге жуық адамды қамтыдық. Алдағы біздің жоспарымыз 200-ден астам адамды қамту болды. Енді бір ай уақыт көлемінде соның барлығын бітіреміз деген ойдамыз. Аналар үйіне барып көмектесіп жатырмыз, және де осы алдағы аптаға жоспарымызда қарттар үйіне барып тегін қызмет көрсету ойымызда бар. Биыл ауыл жастары мен жұмысы жүрген жастарды кәсіпке баулайтын жоба еліміздің 6 өңірінде өтті. Ал әлеуметтік жобаның өзі қараша айында аяқталмақ. Қажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақтөбе арнасы. Жыл үздігі 2019 байқауына құжаттар қабылдау басталды. Жыл үздігі 2019 жастар сыйлығы 12 аталымнан тұрады. Осыған орай ұйымдастырушылар байқаудың әділ ашық өтуіне жалынды жастарды атсалысуға шақырады. Өтінімдерді қабылдау 30 қазаннан 20 қараша аралығында жүргізілмек. Қазіргі таңда жыл үздігі жастар премиясына құжаттар қабылдау 30 қазаннан 20 қараша аралығында жүзеге асырылатын болады. Барлық өтінімдер ЗЕ, Нижний пробел, Ақжайық, собачкамейл.ру электрондық поштасына және одан бөлек Комсомольск 64 мекенжайы бойынша қабылданатын болады. Мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқанын жариялайды. Дүкен сөресіндегі барлық заманауи техниканың озық үлгілерін қалтаңызға салмай, тұтыну мүмкіндігіне қапы қалмаңыздар. Жеңілдіктер барлық тауар түріне арналған. Мечта дүкендер желісі көңіліңіз қалаған ақылды смартфондар, тұрмыстық техниканың сан алуан түрін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылыпты. Мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқанын жариялайды. Заманауи техниканың барлығын теледидар, ұялы телефон, кір жуатын машина, ас үйге қажетті техника мен тұрмыстық техниканың сан алуан түрін арзан бағамен сатып алудан қапы қалмаңыздар. Мечта дүкендер желісінен көңіліңіз қалаған заманауи сандық цифрлық форматтағы тұрмыстық техниканың алуан түрін сатып алып, оның бағасын 12 айға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылыпты. Уважаемые жители и гости города, хотим сообщить. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісінде керемет жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылмақ. Таңдаған тауарды 12 айға дейін бөліп төлеуге болады. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Сапалы техниканың озық үлгілерін арзан бағамен сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Мечта дүкендер желісі Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Мечта бұл армандар орындалатын мекен. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше. Ауа райынын демеушісі азаматтардың тұтынушы кооперативі «Свой дом». Кезет азаматтардың кооперативі баспаналы болудың тиімді шарттарын ұсынады. 10-20-50% бастапқы жарнаңызды енгізе отырып, сіз қысқа мерзімде баспанаға ие бола аласыз. Сонымен қатар көп балалы және жас отбасыларға арналған бағдарламалар қарастырылған. Бағдарламаларға қатысыңыз және өз үйіңіздің бақытты иесі болыңыз.
Бағдарлама Қазақстан Республикасының барлық аумағында әрекет етеді. Анықтама телефондары 8 771 731 15 55.